Аргентина астанасы Буэнос-Айрес қаласының маңында екі жолаушылар пойызы соғылып, үш адам қаза тапты. Тағы 200-ге жуығы зардап шеккен. Пойыздардың бірі қозғалыссыз тұрған кезде оған жоғары жылдамдықпен келе жатқан екінші пойыз келіп соғылған. Оқиға орнына ондаған жедел жәрдем көлік жетті. Жараланғандар ауруханаларға жеткізілді. Кей деректерге қарағанда жүріп келе жатқан пойыздың тежегіші істен шыққан болу керек. Алайда оператор компанияның мәлімдеуінше машинист бағдаршамның қызыл түсін елемеген. Айта кету керек, былтырда темір жолдың дәл осы бөлігінде ірі апат болған. Ол кезде 50 адам жан тапсырып, 700-і жапа шеккен еді.